Тамыр, Қырым-татар халқынан тілі Украин миллетінің бірлік ве кімлігінің темелідір. Украинаның ишғал етілген территориялары реинтеграция етілуі меселелері бойынша назирлік Меджлис вет тілшінасларынан бері бірлікте 2032 сенеге қадар Қырым-татар тілі инкишафы ве популярлаштырылмасы концепциясыны ішлеп шығарды. Назирлікте қайдеткенлеріне көре, ишғал шарайтлерінде Қырым-татар тілі Украин девлетінің ярдымына мұқтач. Демонстрація єдності в рамках країни, демонстрація спільних інтересів, спільних цінностей і демонстрація того, що у нас спільне майбутнє. Концепция Қырым-татар тілінің эпісі құллану сағаларыны қаплап ала. Мектеп ве али оқуф юртларында огренілмесі, құлланма ве лұғатлар бастырылмасы, Қырым-татар тілінде контент япылмасы, Қырым-татар матбуат васталарына қол тұтып, Қырым-татар тілі украинлер арасында популяр япылмасы. Концепция мөйлефлері ғайып ола етқан тілде лаф еткенлерінен сайысы чоқлаша жағына умут ете. Ама темел меселелерден башламақ керекде Шевченко адына Киев Милли університетінің Қырым-татар тілі оджасы. Правопис – це конче необхідна річ наразі. Друге – це, звичайно, наявність електронного. На мою думку, вже треба переходити більш на цифровий формат, бо він популярний і він зручний для використання. Це укладання словника, тлумачного словника. На жаль, для нашої мови це теж є велика проблема і прогалина. Чому? Тому що виникає проблема при вивченні мови через полісемантизм нашої мови. Тобто одне слово може позначатися в різних контекстах, мати різне значення. Қырым-татар тілінің имля қайделері таздықланып, иза лұғатлары чықарылған сон умуми илми методик меркез тешкіл етілмек керектір. Бұғайеге Меджлис рейсі Рифат Чубаровта қол тұта. Цій концепції дуже чітко визначені напрямки, які мають привести до кардинального покращення становища з кримсько-татарською мовою. Це словникова база і в першу чергу необхідність підготовки тлумачного словаря, словаря з різних сфер життєдіяльності суспільства. Тобто словникова база. Це перше. По-друге, це створення такого центру щодо науково-методичного центру розвитку кримсько-татарської мови. Це записано в концепції, але ми думаємо трошечки далі. Ми говоримо в наших обговореннях про інститут історії, мови та літератури кримських татар. Концепция üzerinde çalışmalarga журналист ве дипломатларны да желп еттілер. Олардан бірі Укринформ мұхбері Хирана Такаши. О тілшіна сама Украина тарихинен миракланған. Оның сөздеріне көре Қырым, Қырым-татар халқының тарихы ве тіліні білместен Украина тарихыны бұтынлей огренмеге имкансыздыр. Қырым-татар тіліні огреніп башлағаны вақыт қолай ве келішкен құлланма тапып оламаған. Хирана Қырым-татар тіліні насыл популяр етмек үшін талили мақале язған. У світі є багато вже тривалий досвід популяризації, чи точніше відродження мов корінного народу, корінних народів. Наприклад, норвезький, де є університет, де можна вивчати всі предмети мовою корінного народу. Навіть можна здобути вищу освіту тільки мовою корінного народу. А також моя порада стосується популяризації кримсько-татарської Вікіпедії або соцмереж у цілому. Наприклад, існує кримсько-татарськомовна Вікіпедія, де можна будь-хто брати участь у написанні статей. Також це буде унікальним архівом кримсько-татарської мови. Қырым-татар тілі инкишафы үшін айры масрафлар фильмлер шығарылмасына айрылмалы. Бұл ойын, анимацион ве весиқалы фильмлер олмалы. Мисал оларақ режиссер Нариман Алиевның «Евге» фильмінде диалогларының аман-аман ярысы Қырым-татар тілінде. Сам факт, що таке питання підіймається, для мене вже є важливим, і це дуже добре. Ми маємо
боротися не тільки за кількість або за сам факт присутності кримськотатарської мови, а також за, скажімо, за художню цінність, щоб вона була там присутня. Концепцияға параны девлет ве ерлі бюджеттен айырмаға, спонсорларына желп етіп ве Қырым ишғали үшін Русиядан алынған тазминат параларына қолданмаға планлаштыралар. Звичайно, Україна буде виставляти претензії, і вже зараз виставляє певні претензії в рамках судових процесів. Тобто, як потенційний фактор, в тому числі фінансування цього питання, він є. Адже ця концепція – це на роки. Шымды концепция музакире басамағында. Жемаатчылықна концепцияны огреніп, ишғал етілген территориялар меселелері бойынша назерлігіне өз теклифлеріні йолламаға чағырдылар. Меджлисте тіл инкишафы стратегиясына азырламақ үшін иш группасыны топлап, ишғал етілген Қырымдан да мутихассылар қошылмасыны чағыралар. Язылы теклифлеріні февральның 22-сіне қадар меджлис ве назерлікке йолламақ мүмкін. Бұндан соң концепцияны Назерлер шурасынан таздықлануына бережеклер. Муслим Умеров, Урьяне Сейтумерова, Заман, АТР. Русия Женеберби махкемесінде Бақшысарайда тұтылып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған мабуслерінің давасы черчевесінде қабатлав весиқасына сеслендіргенлер. Весиқаға көре ФСБ бұл группанан жамеде кечірілген екі корушывыны қайд еткен. Қабатлав тарап айтқанына көре, Қырым татарлар жамеде топлашып, Босниядаки, Сребреницадаки қиыр-чиырны, қиямет күнні музакире еткенлер. Шаатларынан сұрав протоколлары сеслендірілгені вақыт бір чоқ зиддиетлер олған. İnsanlarını ФСБ хадимлері субетке дабет еткен. Нетижеде айтқан ве айтмаған сөзлері протоколда акс етілген. Махкемеде шаатлар протоколда қайд етілген шаатлықтан вазгечкенлер. Оның үшін адвокат Эдем Семидляев ФСБ хадимлері қысқа бір субетке біле дабет етсе, адвокатсыз бармамаға ве весиқаларыны бақмастан имзаламамаға чағырды. Когда же на судебном заседании начинают выявляться противоречия между теми показаниями, которые даны на судебном следствии и на предварительном следствии, люди же, конечно, начинают пугаться и начинают говорить, что мы не читали, мы были невнимательны, мы этот момент упустили, мы думали, что это просто будет беседа, по результатам которого ничего не будет, а тут появляется протокол допроса. И, конечно же, очень много противоречий. Кечкен сене март айында ишгалчылар Бақшысарайда 4 Қырым татарыны яқалады. Аға қардаш Осман ве Сейтумер Сейтумеровларны, Амет Сулейманов ве Рустем Сейтмеметовны. Уйдырылған даванын да бір мабусы атайралы барыжысы Сейтумер Сейтумеров. О 3 жылдан берлі Қырым тышында олғанна бақмадан, оны террористик тақым құрғанында ве Русия акимиетіні күчнен запт етмейін тұлыбында қабатлайлар. Оңа низбетен дава ғияби шекілде бақыла біле. Түркия ишғал етілген ярмадада инсан ақлары бозылмасына фаал тарызда қаршылық көстермелі. Бұны Түркия Бұйық Милли Меджлисінде ескі шехерден сайланған депутат Утку Чакырözер сеслендірді. О парламент векілеріне Русия ишғал етілген Қырымда япқан ақсызлықлары аққында тариф етті. 2014 сенесінден берлі 16 Қырым татары қырсызланғаны, 100-ден зияды инсан сияси ве дини бақшылары үшін тақып етіліп, Рус апсханесіне ташланғаныны, 50.000-ден зияды инсан ярмадан терк етмеге мejbur олғанны хатырлатты. Чакырözер қайд еткенне көре Қырым татарлар Түркияның дестегіне мұқтач. Түркия парламенті ise Rusya yapқан ақсызлықларға қаршылық göstermeli. Tüm dünyadaki Kırım Tatar kardeşlerimiz olanları üzülerek takip ediyor. Ama Kırım konusunda Türkiye maalesef pasif durumda. Kırımlı soydaşlarımızın yaşadığı hak ihlalleri karşısında artık meclisimiz harekete geçmeli. Tatar Milli Meclisi arasında bir dostluk grubu mutlaka kurulması sağlanmalıdır. Kırım Tatarları, soydaşlarımız Ankara'dan, meclisimizden çok büyük destek beklemektedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ишгалжы көбетшілер Қырым сакинлеріні оларынан этник асыллығы ве дини бақышлары фарқланғаны үшін сертче жезалай. Бұна Европа Шурасынан парламент ассамблеясы топлашуында ассамблеяда Украина иетінің ел башчысы муавины халық депутаты Рустем Умеровға беретті. Оның сөздеріне көре ишгалжылер Қырым татарларына ич бір себепсіз уйдырма жинаятлерде қабатлай. Мұсылманларыны ве Украина православ кілсесінің муминлеріні тақып ете, бұл исе инсан ақлары бозылуыдыр.
Ще одна демонстрація етнічного профілювання, використовувана російськими правоохоронними органами, це позбавлення наших політв'язнів медичної допомоги. Я говорю не тільки про загострення хронічних захворювань, але й про ставлення до наших громадян під час COVID-19. У адвокатів та родичів наших політв'язнів є докази того, що нічого не робиться для запобігання поширенню коронавірусу серед ув'язнених в різних в'язницях. Авропа Шурасынан парламент ассамблеясында Украина әйеті Қырым платформасыны Авропа Шурасынан баш кәтибінен музакире етті. Мария Пейчинович Бурич еле көрішкенлері вақыт Авропа Шурасы тарафындан Украина тешебуслеріне қол тұтуы аққанда келішіп, Авропа инсан ақлары махкемесі шығарған қарарлар еріне кетірілмесі ве Украинада Авропа Шурасы офисі ішіні музакире еткенлері. Парламентська асамблея Ради Європи відхилила пропозицію про обмеження повноважень російської делегації. Її висунули представники України та держави-партнери. Натомість асамблея ухвалила резолюцію про підтвердження повноважень російської делегації, не запроваджуючи проти неї санкцій через дії, що суперечать принципам Ради Європи. При цьому асамблея прийняла одну з поправок від України, яка підкреслює, що Крим є незаконно окупованим Росією. Вимоги щодо Російської Федерації, які пов'язані з окупацією, залишаються чинними попри дозвіл на повернення Росії до ПАРЄ. Документ затвердили 107 голосами «за». 36 парламентарів виступили проти, 24 утрималися. Російські депутати не мали права брати участь у голосуванні. Украинада кечкен күн девамында 5529 яңа коронавирус хастасы белгіленді. Аман-аман 12.000 инсан түзелген. 149 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Сағлық назерлігінде білдіргенлеріне көре яңа хасталанғанларының ең чоқ сайысы Львив, Харьков, Днепропетровск, Миколаев вилаятлері ве Киев шерінде. Украинаның баш санитар экімі Виктор Ляшко Украина вакцинаның ilk дозаларыны февраль айында алажағыны білдірді. Олар Кавакс тешебусы ве девлет самарышлары черчевесінде алынмалы. Дозаларының там сайысы ве кетірілежек күні ярын, январының 29-ында белі олмалы. Мобиль бригадалары азырланған екімлеріні яңы вакцинанен чалышмаға огретмек үшін 2 hafta керектір. Компанія Pfizer підтвердила механізму COVAX можливість і передачу 50 мільйонів вакцини, МРНК-вакцини для механізму COVAX. Україна війшла в 92 країни, які в рамках механізму COVAX будуть отримувати вакцину безкоштовно, разом з шприцями, разом з розчинниками. Ишғал алтында олған Қырымда 282 яңа коронавирус хастасы белгіленді. 13 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Хасталарынан сайысы эксілмегенне бақмадан, ақиярының ишғалжылер акимиеті карантин сыңырлануларына эксілтті. Русияден келгенлерге ерлі отеллерде тесттен кечмезден ерлешмеге рұқсет берілді. Михаил Разважаев 15 инсандан зәде олмаған группаларда топлашмаға, ресторан ве қавиханелерге геджесінен чалышмаға рұқсет берді. Тешвиқатчылар ялан айта, рус кураторлары есе мысқыллай. Украина телекеслік қызметінің истихбаратқа қаршы қызметчілері Донбаста ишғалжылерінің истихбаратчысыны яқалады. Ерлі Сакен 2016 сенесі ишғалжылер ордусына қошылған. Украин ордусына қаршы женклешкенні таныды. Соравда есе Русияның забитлері Донбаста бұтынлей идаре еткенні білдірді. Оның сөздеріне көре Русия кураторлары ерлі ишбірлікчілеріні мысқыллай. Ерлі тешвиқатчы матбуат васталары ялан айта, Русия ордусы мескен кварталларыны уджум еткенні гізлейлер деді. Сабақ жинкеверіні терроржы фалиетте қабатлайлар. Оны 15 жылға қадар азатлықтан марум ете білелер. Шымду тақиқатнен ишбірлік япа екен. Очень много приезжает российских кадровых военных, которые занимают очень высокие должности и также занимают должности в батальонах, в ротах, в взводах. Они относятся к нам очень плохо, к местным ополченцам, презирают нас, считают быдлом, применяют к нам физические наказания, всячески унижают.
Ишгалжилер буюк калибрлы селянин уҗум этмеге девам эте. Донецк юнәлешендә улган Павлополь җибарында турган Украина арбилері позициялары 120 калибрлы майын атыжы, граната атыжы ве куршун атыжыларнен атышке тутулган. Луганская ве Богдановка җибарында ишгалжилер танкка каршы граната атыжы тиртибатына кулланган. Буне берабер душман снайперлері чалышкан. Уммен 10 кере атышкес режимы бозулган. Украина арбилері атыш ачып җавап бермеге мәҗбүр булган. Украина арбилері арасында гайыплар yok. В передмісті Мар'їнки та Авдіївки противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї, а біля Водяного на Приазові ще й з підствольного гранатомета. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» неподалік населеного пункту Зайцеве російсько-окупаційні війська вели вогонь з автоматичного станкового гранатомета, а біля Луганського – зі станково-протитанкового гранатомета. На обстріли противника українські військові відкривали вогонь у відповідь.